Хабарымызды жалғастырамыз. Экологиясы нашар Теміртау қаласында алдағы 2 жылда 500 мың түп ағаш егіліп, қаланың өзіндік жасыл белдеуі қалыптасады. ArcelorMittal Теміртау компаниясы бұл бағыттағы ауқымды жұмыстарды бастап кетті. Өткен жылы қаланың әр бөлігіне 6 мыңға жуық жасыл желеге егіліп, олардың барлығы дерлік өсіп шыққан. Бұл компания өкілдері аталған жұмыстардың жаңа кезеңін бастады. Бұл Теміртау қаласына кіреберістегі ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты мекемелердің бірі. Көп жыл бос тұрған мына алаңға енді бәйтеректер егіледі. Талдар тұқымдастығының дәл осы түрі таңдалып алынғаны бекер емес. Себебі бәйтеректе жер талдамайды, өсіп шығу ортаға бейімделу мүмкіндігі жоғары. Оның үстіне діңі тік әрі жуан. Бұл да қаланың реңіне көрік береді. Теміртау қаласының маңына 500 мың терек егу біздің басты жоспарымыз. Бұл біздің қолымыздан келеді. Емқұрайлыққа салынбай жұмыстарды тыңғылықты жүргізуіміз керек. Былтырғы еккен ағаштар қазір жайқалып өсе бастады. Демек, бүгінгі жұмыстарда өз нәтижесін береріне сенімдімін. Осындағы әріптестеріміз осы деректерді суарып, мұқият қарап отырады деп ойлаймын. Ағаш екпес бұрын мамандар сала ғалымдармен мұқият зерттеулер жүргізген. Бұл жер балшықты болғандықтан оған қосымша тыңайтқыштар себілген. Экологтардың кеңесіне сай теректер 8 қатарға егілген. Ғылыми зерттеуден өзге қала тұрғындарының да пікірі ескеріледі. Біз 500 мың түп ағаш егуге міндеттеме алғанбыз өз мойнымызға. Халықтың өзінің сұранысы бойынша 100 мың ағашты қаланың ішінде егу талап еткен. Соның бастамасы бүгін сіздер куәгер болып отырсыздар. Қалған 400 мың келесі жылдан бастап ғылыми институттың жаңа жұмыс жобасы берілгеннен кейін нақты қай жерге мынау қаланың тыныс поясы дейді ғой, соны егетін болатынбыз. Жасыл желек толық өсіп шыққанша тұрақты бақылауда болады. Орман шаруашылығы институтының мамандары қурап қалған сабақтар болса қайта алмастырып отырамыз дейді. Алдағы 4 жылда 500 000 тал егілетінін ескерсек, биылғы жұмыстардың басым көбі қаланың ішінде жүреді. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, хабар 24.